Дәретті бұзатын нәрселер. Дәретін алған кісідегі негіз оның дәретінің күмәнмен бұзылмайтында. Ал дәретті бұзатын нәрселер төмендегілер. Екі шығу жолынан зәрдің, не қидың, не желдің, не басқа нәрселердің шығуы. Зәрдің, не қидың екі шығу жолынан өзге жерден шығуы. Ақыл естің не толығымен жоғалуы. Мысалы, ақылдан азу, не белгілі себептермен уақытша кетуі. Мысалы, ұйқының, естен танудың, немесе мас болудың себебімен. Әр ұйқы, егер адамның әлде бір уақытқа түйсігі кетіп қалатындай терең болса, онда ол дәретті бұзады. Әр кім мешітте, не басқа жерде терең ұйқымен ұйықтап кеткен болса, оған дәретін жаңарту міндетті. Вәжіп болады. Әр ол осы орайда тұрып ұйықтады ма, отырып ұйықтады ма, не жатып ұйықтады ма, бұның айырмашылығы жоқ. Ал егер оның ұйқысы түйсігін жоғалтпаған күйіндегі қалғып кету сияқты терең емес болса, онда ол дәретін жаңартуға міндетті емес. Өйткені пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассалям жеткен сахих сенімді хадистерде бұның түсіндірмесі келген. Әрі дәретті бұзатын нәрселерге сондаяқ түйенің етін жеуде жатады. Өйткені Джабир ибн Самура атты сахабадан Аллах оған разы болсын, жеткен хадисте бір адам пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассалям мен түйенің етін жеген соң дәрет аламын ба деп сұрағаны, әрі ол саллаллаху алейхи уассалям оған «я» деп жауап бергені туралы айтылады.